Bir ауылда 6 бирдей үй өрт қоранды. Өші алмайтын болсын, уже балаларды көшенің ар жағына шығарып қойып, қарап тұрдық, өрт қалай үйдің өртенген. Жарылқағаны ма, мүсіркегені ме? Жеті балалы жалғыз басты анаға берген үйдің сыйқы мынау. Үйдің дымы жоқ, даже тоқтан бәрі түсіп отыр, мен үйге кіре алмаймын балам. Бір жол бар, жақында болса алыс. Балчыққа малынып, балаларымыз үй аяқ киімдері батып кеп жатыр. Біз мектепке жібере алмай отырмыз. 21-ші ғасырда өркениеттен тыс өмір сүретін қай қаланың тұрғындары. Асфальтты салмай тұрып, бірінші канализация жүргізбей ме? Канализация енді қазып, асфальтты бұзып жасап жатыр. Теріс қарай істеп жатыр да, мысалы қарап отырсаңыз. Армысыздар ағайын, Хабар арнасының эфирінде бізге хабарласқан бағдарламасы, оның тізгіншісі мен Нұрболат Жаңаберген. Бүгін біз өздері осы ғасырда өмір сүргенмен, тұрмысы өткен ғасырда қалып қойған азаматтардың мәселесін көтереміз. Айтпай келетін тілсіз жау да, апат та қарапайым азаматтарды қан қақсатып, жалғызынан айырып кетіп жатыр. Әсіресе кейінгі кезде мұндай қасіреттің елімізде түр-түрі болып жатқанын білесіздер. Тілсіз жаудың бірі өрт. Кеше ғана Аягөзде бір отбасының төрт ұлын жалмаған қасіретті оқиғадан соң өрт қауіпсіздігі жан-жақты қолға алынар деп едік. Олай болмай шықты. Астананың іргесінде бір ауыл бар. Қараөткел деп аталады. Негізінен Ақмола облысының Целиноград ауданына қарайтын бұл елді мекенде айналасы бір айдың шамасында 6 үй өртенген. Абырой болғанда адамдар аман қалыпты. Ал ауылдағы өрт сөндіру бекетінің жұмысы тұрғындардың көңілін көншітпей отыр. Қалғанын өрт көрінген үйлерге барып, көзбен көріп, қолмен ұстап, мән-жайды біліп қайтқан тілшіміз Темірлан Аманжол баяндасын. Бұл Ақмола облысы Целиноград ауданына қарасты Қараөткел ауылы. Біз бұл жерге ауа райының қолайсызына қарамастан бізге хабарласқан тұрғындардың мәселесі бойынша осы жерге келіп жеттік. Ал тұрғындардың негізгі мәселесі өрт болып отыр. Қараөткел ауыл халқы соңғы айларда тілсіз жаумен көптеп күресіп келеді. Ал сол тілсіз жаудың алдын алатын төтенше жағдай қызметі мен Қараөткел ауылдық өрт сөндіру бекетіне халықтың көңілі толмай отыр. Біз Астананың ел ордасы Астана қаласына 12 километр жерде тұрамыз. Бізді сонда бөліп тастап сіздерге депо жоқ дегендігін біз түсінбейміз үкіметтің. Мынау 6-шы өрт деген сұмдық, алдымызда 6 ай қыс бар. 6 ай қыста ай сайын 6 өрт болатын болса, 6 ай қыста бізде 36 өрт болады. Сонда ауылымыздың тең жартысы өртенеді. Мен бауырым уже бір жұма болып, күні-түні кеп тасам соны ойлаймын. Тарс еткен дауыстан ояндық. Үйге әлі өрт кірмеген, шықсақ сарай жанып жатыр. Мен міне сарайды өшіріп, өшіре алмайтын болсам, уже балаларды көшенің ар жағына шығарып қойып, қарап тұрдық, өрт қалай үйдің өртенгенін. Бір айда 6-шы үй өртеніп жатыр. Енді күтеміз ба? Адам өлсін, 20 адам, 1 адам өлсін. Енді соны күтеміз ба? Тұрғындар мұндай оқиғаның не себепті жиілеп кеткенін түсіне алмай дал. Осыдан бір жұма бұрын сол кездегі келген машинаның түрін көрсең ғой сен. Советский Союздан қалған ЗИЛ-130. Давление насосы шығармайды. Экипаж, бойцы, пожарные расчеттары не обученные. Келді шлангыге наконечнигін салатта давление берсе, наконечнигі өртке қарай ұшып кетіп отыр. Қайтадан барып шығып шығарып, ана қайтадан салап, қайтадан ұшып кетеді. Одан кейін ана городской пожарный Астанадан келген пожарный машинаның адамдары келіп анаған үйретіп, басқа наконечник салып көрсетті. Әйтпесе су шашатын даже наконечниктерді қосуды білмейді. Қаладан келгенше қасындағы туалет, парикмахерский складтар жанып кетті. Біздің келген машина сол қатты. Байыстерге ешқандай претензия жоқ. Отқа да суға да кіріп жатты. Бірақ ана үстіндегілер суы қатып отыр. Сосын бір-екі көршім жанып кеткенде рукавтары тесік шелекпен көршілер сол шелекпен өшірді. Ояқта екі сотрудник болды, ол студент практикант. Жұмыс істемайды. Суткалары 15-15-тен. Ол вақтовый метод дейді, хотя 15 сутка. Через раз болу керек. Жұмыс істемайды, ол білмейді даже. Қалай оны өшіруге. Қараөткелден бір ескі суы жоқ көлік келді 35 минутта. 8 тонна суды біз ИП Аңсардан алдық. Оның видеосы бар. 8 тонна суды. Өткені пожарный гидрант қайықта деген кезінде осы біздің ауылға бөлінген жаңағы пожарный спецназ байтысылар пожарный гидранттың қай жерде екенін білмейді. Олардың қолдарында ешқандай карта жоқ. Содан біз жүгіріп барлығымыз видеосы барлығы бар.
Biz barlığımız jügürüp, neki, pajarına gidranttın kay yerdeken körsetken kezinde, pajarına gidranttın şım mısırga tolıp tır, işinde eşkanday su aluğa mümkünçülük jok. Bol, Qara Ötkel aulının tırgına Дәулетбек есімді азамат. Біздің түсірілім тобы барардан бір күн бұрын бұл кісінің жаңадан салынып жатқан үйі өртке оранған. Абырой болғанда отбасы мүшелері ден аман. Бұл үйді мысалы жаңағыдай жылда уақытында келіп сөндіргенде біраз мысалы бір 30%-ын или хотя бы 50%-ын аман сақтап қалуға болады. Мұнымен қоймай өртке оранған үй иесі айыппұл төлеуге мәжбүр болып отыр. Төтенше жағдайдың қызметкерлері келді де, осындай бапты айтты, менен түсінбедім. Жаңағы жерде өрт кету себебі сендердің өздеріңнің мойындарыңда штраф салуымыз міндеттіміз. Жаңағы жерде сіз оны төлейсіз. Мен жарайды нетті, мен енді ол заңға қайшы келеді ме? Мердігер келісімшарт бойынша қыркүйек айында іске кірісу керек болған. Бірақ бізге жеткен ақпарат бойынша компания қазан айының ортасында ғана келген. Бұл Қара Өткел ауылдық округінің өрт сөндіру көлігі. Байқағандарыңыздай, көліктің жылы ескі. Және де көліктің өз ескі. Одан кейін өрт сөндіруші қызметкерлерінің киімдері де әбден ескіріп, кейбіреуі тіпті жарамай да қалған. Одан кейін өрт сөндірген кезде негізгі құралдарының бірі су шашатын құралдары кейбіреуі тіпті тозығы жетіп, мына жерде бір бөліктері жыртылып та алған. Ескі медегер бойынша, ескі медегердің мына жағдай несін көріп отырсыздар. Қазіргі күнде ол ескі медегер жұмыс істеп отыр. Ауданымыздың тарапынан қазіргі күнгі бір зданияны алып отыр. Енді ол жақын арада ашылу керек. Сол жерге ауданның тарапынан екі көлік бөлініп отыр. Соны жаңа көліктен. Соны жақын арада келіп қояды. Қара Өткел ауылының тұрғындарының ендігі сұрайтыны үкімет тарапынан округке бір депо салынса дейді. Бізде іс оңына жетіп, шешілмейінше назарда ұстаймыз. Елімізде көп балалы, жалғыз басты және мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған аналарды қоғамның әлеуметтік осал тобы деп аталатын санатқа жатқызады. Сөйтіп оларға мемлекет тарапынан түрлі қолдау шаралары ұйымдастырылып келеді. Дегенмен осал топ өкілдерін шынымен осал сезіне ме, кей өңірді көрсеткен көмегін міндет қылатын, әйтеуір берді ме, бердінің кебін кигізіп, есеп бергенде сапаға емес, санды толтыруға ғана жұмыс істейтін әкім қаралардың бар екенін жоққа шығара алмаймыз. Өткен хабарларымыздың бірінде Ақтау қаласының тұрғыны 7 бала тәрбиелеп отырған жалғыз басты ана Әлия Рамазанованың видеосын көрсеткен біз. Бір еске түсіріп алайық. Саламатсыздар ма? Мен Рамазанова Алия. Но маған үкіметтің уақытша тұруға берген үйі. Мен мына үйге қалай тұрамын мен мына үйде? Мен даже өз күшіммен бұл үйге ремонт жасай алмаймын. Даже жарты жылда да ремонт жасай алмаймын. Қолдарым бәрі басқанда қиқылдап, мына не істеп кіріп жатыр, ішіне бәрі сынып жатыр. Мына тоқтардың өзі үйде светте жоқ. Маған енді кешеден звондап жатыр. Мен арыза жазамын үшін маған мына үйдің кілтін әкеліп беріңіз. 5 күнде кіріп қол керексіз дейді маған. Енді договор бойынша ондай жоқ. Ішінде договор бойынша мына үйдің хотя бы уақытша тұратын заты да болу керек екен негізінде. Осы видео келе сала әкімдіктің көпбалалы ананы жарылқадық деп берген үйін көруге тілшілеріміз де аттанды. Мәселе қалай болған, ал жауаптылар не дейді? Сюжеттен көрейік. Ешқандай ештеңе өзгерген жоқ. Міне қолдар бәрі сынып жатыр. Мына тоқтар бәрі ашық. Мен мынаны бәрін қайтып мелді шығар. Мен мынаны ремонт жасай алмаймын мысалы. Мен жетіп аламын ба? Өзім квартира жалдап жүрмін. Ақтаулық Әлия Рамазанова 7 баласы бар жалғыз басты ана. Осы жылдың 40-күнде оған әкімдіктен уақытша тұруға баспана беріліпті. Алайда Әлияның қуанышы көпке созылмады. Себебі бұрын тұрған адамдар пәтерді нашар күйде тастап кеткен. Қазір мен үй жалдап тұрамын 13-ші микрорайонда. 7 балам бар, жалғыз басты анамын. Мен мына үйді тіпті кішкентай зат болса да істеуге де ондай жағдайым жоқ. Уақытша болса да мен бұл жерде кіше таза адам кейпінде тұрғым келеді. Мен балдарымды мына жерге алып келе алмаймын. Келісімшарт бойынша үкіметтен көп балалы отбасыларға берілетін үйдің тазалығын, тұрмыстық техникалардың болуын, жөндеу жұмыстарын әкімдіктегілер қадағалауы тиіс деп наразы Әлия. Акиматқа жаздым, Өмірзақтың әкімі жасап бермейді, осылай қалай бар, солай қабылдаңыз.
Пәтерлік келісім шартында жалпы үйдің адам тұратын жағдайда болу керек. Ішінде еще қалай дейінгі болу керек кішкене. Жаңағы плитасы болу керек, бұл үйдің дымы жоқ. Даже тоқтарын бәрі түсіп атыр, мен үйге кіре алмаймын балам. Тоқтарын бәрі ашық, дым, болдар бәрі сынып атыр. Енді бесплатно болғанда да енді білмеймін қалай болатынын. Енді осылай тұр деп мен ештеңе жасай алмаймын. Өзің сияқты адамдар тұрған осында деп. Біз Ақтау қаласындағы 35-ші шағын ауданына жауапты Өмірзақ ауылының әкімдігіне хабарласып көрдік. Ауыл әкімі Бейсенғали Кенжалиев бізге былай деп жауап берді. Оның алдында да сол өз сияқты бірнеше адамдар тұрып кетті ғой 15 жылдан бері ол жерде. Сол ана жердің енді ескірген дейсің. Біз қазір ремонтқа ақша бөліп сыртын жасатып отырмыз. Подъездің бәрін де. Ішін күтіп ұстауды ол біз неге өз жерінде қалдырып отырмыз. Бір тиын ақша төлемейді, бір тиын бесплатно алып, енді маған ішіне ремонт жасап берді. Маған келіп тұр, мен айттым, мен сізге кешіресіз, ремонт жасап бере алмаймын. Оған бюджетте менің қаражатым жоқ. Мен чисто өз атымнан, жеке өз атымнан бір ес алып беремін деп уәде бердім мен. Сыртқа темір есік, сыртқы темір есігі майысып тұр екен. Кезекте тұрған 100 адам бар менде общежитиеде. Мұқтаж болып. Қазір берсем, кез келген қуана-қуана барып кіреді. Өмірзақ ауылының әкімі жеке қаражатына есік салып беруге уәде берді. Ал бюджеттен бұл пәтерлердің жөндеуіне қаражат бөлінбейді. Солтүстік пен батысты айттық, енді шығысқа да бір көз салып қояйық. Қазақстан Республикасының конституциясына үңілсек, 30-шы баптың 1-ші тармағында азаматтардың мемлекеттік оқу орындарында тегін орта білім алуына кепілдік беріледі. Орта білім алу міндетті деп жазылған. Семейдегі 6-шы саяжайдың тұрғындары балаларымыздың мойнындағы осы міндетті орындау қиынға соғып отыр. Себебі мектепке жету біз үшін азап деп шағымайтты. Мектепке барар жол жоқ. Ойылып кеткен іші суға толы, балшықтан аяқ алып жүру былай тұрсын қоғамдық көліктің өзі әзер жүреді. Тұрғындардың жан айғайына құлақ асқан тілшіміздің материалын көрейік. Жол жөнделсін! Семей қаласының шығыс шағын ауданындағы 6-шы саяжай тұрғындары 20 жылдан бері жол азабын тартып келеді. Күз келсе саяжай ішіндегі жол батпаққа айналып, қалаға қатынау қиындайды деп наразы жұрт. 25 жыл уже біз осы жерде тұрамыз, 20 жылдан асып кетті. Содан бері осы мәселе міне, жолдың мәселесі жөнделмейді. Жылда лай батпақ. Міне осы жаңбырлы күндері мына жерде міне заворма дейін, тереземе де міне балшық болады, бала шаға мына жерден жүре алмайды вообще, невозможно. Мына біраз қазір аздап дегдегені, міне үйдің заворын түгел міне балшық-балшық болып жатыр. 45-ші мектеп, 47-ші мектеп бәрі міне екі қадам жерде орналасқан, бірақ мына трассаға дейін балалардың келуі мүмкіндігі жоқ. Балшыққа малынып, балаларымыз үйге аяқ киімдері батып кеп жатыр. Біз мектепке жібере алмай отырмыз. Тұрғындар азын-аулақ қаражат жинап жол үстіне топырақ сепкен, алайда ол жаңбырдан соң езіліп, жағдай мүлде қиындаған. Халық өз күшімен бірдеңелерді жауып жатыр, бірақ ол балшық боп, мына жаңбырлы, биыл көп жаңбыр ғой мына. Соған байланысты балшық боп езіліп жатыр жердің бәрі. Менің өз 7 балам бар. 7 баламды мен мына жолмен мектепке жіберем. Аяқ киімнен түк қалмайды. Коляскамен де жүре алмайсың мына жерде, балаларды таси алмайсың, садикке апарасың, мектептен алып келесің. Даже каждыйына аяқ киім алу үшін менің шамам да жетпейді өзім. Көп балалы ана болғаннан кейін үйімізде бір ақ адам ғана жұмыс істейді. Енді мына жолды жөндемесе, мен ертең даже баламды сабаққа да жібере алмаймын. Тұрғындардың айтуынша, мәселенің бәрі саяжайдың ресми мәртебе алмауымен байланысты. Соның салдарынан қала әкімдігі бұл жерге көңіл бөлмейтін көрінеді. Жолдан бөлек жарық, ауыз су мәселесі де күйіп тұр. Бізде мынау саяжай ғана ретінде есептеледі, статус жоқ. Сондықтан статус болмағандықтан бізге мынау әкімшіліктің тарапынан да жалпы қай тараптан болсын ешкім қарамайды деген сөз. Мына свет линиялар жағдайы өте жөнделмеген бізден. Свет біреуін тартса, біреуін тартпайды. Тамақ істегенде біреуі істелінеді, біреуі тоқта. Енді бір плита қосамыз, сабақ балаларға мектепке баруға компьютер деген нәрселер қосылмайды. Соның ішіне қойды, ол күннің сәулесімен ғана. Ал егер де күн жоқ күні, ол күнде свет те жоқ мында. Семей қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөліміне тұрғындардың назын жеткізген едік. Олар былай деп жауап берді. Шығыс кетіндегі 6-шы саяжайдың жолдары бойынша қазіргі таңда Семей қаласының жолаушылар көлігі және автомобиль жолдар бөлімінің тарапынан 2024 жылдың 2-ші 90-ына жолдардың жөндеу жұмыстары жоспарланған. Бұл жолда бізде құм қиыршықтас пен құм қиыршықтас қоспасын себу
және оны бейімдеу жұмыстары жоспарланған. Биылғы жылы жаңағы осы құм қиыршықтас себу бойынша жұмыстардың ақшасы игерілгендіктен, игеріліп біткендіктен келесі жылға жоспарлайтынын хабарладық. Жауаптылар аталмыш мәселе келесі жылы толық шешіледі дейді. Біз бұл түйткілді назарда ұстаймыз. Көп жұмыс істеу дегенді қалай түсінесіздер? Егер нәтиже болмаса, жылдар бойы бір жұмысты езгілей бергеннен не шығады? Әсіресе әлеуметтік игіліктерге қол жеткізу үшін жасалатын істің тезірек біткені жақсы емес пе? Қонаев қаласының Қарлығаш ықшамауданындағы жеке үйлердің тұрғындары суды сырттан тасып ішеді. Кәріз бен су жүйесін орталық желіге қосу жұмысы 3 жыл бұрын басталғанымен әлі бітпеген. Көшелер сол кездегі қазылған күйінде жатыр. Жауаптылар жұмысты көп істеу дегенді ұзақ уақыт істеу деп түсіне ме? Әйтеуір шағым айтқан тұрғындардың талабы әлі күнге орындалмай келеді. Сюжет көрейік. Жақсы, ал ықшамауданға кіргізуіміз керек болып тұр ғой бізде цивилизацияға. Бізде цивилизация жоқ. Бұл Қонаев қаласы Қарлығаш ықшамауданы тұрғындарының сұрауы. Тіршілік нәрінен тапшылық көрген жұрт облыс орталығында тұрғанымызды сезінбейміз деп отыр. Міне соңғы суымыз. Күйім күнде өстіп тасып, бутылкалармен өстіп тасыймыз. Бұл су біткеннен кейін күйімді жұмыстан келгенше күтіп отырамыз, өстіп қашан келеді. Міне соңғы су бітті. Су әне келеді, міне келеді деп әлі келген жоқ су. Міне сол осы суымыз последний су. Осымен шай қоям болды. Басқа су жоқ менде. Немен нетемен. Балашаға бар, бәрі бар. Осы кішкентай сумен өзі күнелтіп жүрім. Ата енем бар кәрі. Ренжитін нәрсеміз мына суды тартқанда да вода каналды өзіне беру керек та. Кейін мысалы өздері жауапкершілік алады. Көрдіңіз ба? Ол бәрі де әркімге тендермен береді де сырттың адамына береді. Ертең қалай болса солай жасайды да кетеді. Біз шырылдап халық жүреді. Облыс орталығы болу үшін бірінші жан-жағын дұрыстап алу керек. Ауылдық елдер дұрыстап алу керек. Сосын барып қала болады. Адамның қарны ашатына ел деген босып жүр. Кімге жағдай айтарын білмейді. Кезінде асфальт салдырды. Асфальтты салмай тұрып бірінші канализация жүргізбей ме? Канализация енді қазып асфальтты бұзып жасап атыр. Теріс қарай істеп атыр да мысалы қарап отырсаңыз. Халық конечно ренжиді. Ықшамауданда кәріз құбырын тарту жұмысы да тоқтап тұрған көрінеді. Ендігі жердегі бізге керегі мына конденсаны бітіріп, бәрінде жекеменшік бар, 5000-6000-нан шақырып сорғызамыз. Ода әркімнің пенсионер бар, көп балалы бар, жағдайлары қиын болып тұр. Су болды негізінде. Осы көктемді кеп мына аяғын қазған, бітіреміз бәрін деп. Мына жағда қазылды, ішін мына осы маңай бітпей қалды. Материал жетпей жатыр деді. Содан жоқ мына осы күнде. Қазір көмір әкелуіміз керек. Мына үйге кіре алмай отырмыз. Білмеймін қай уақытта ол жасалады. Тұрғындарда алынған тағы бір проблема электр жарығының жиі сөнуі. Жарық жоқ, жабайы иттер өте көп, көшеге шыққан кезде қараңғы, түнде жүрсең ит деген не қылады, ит деген қаптап кетеді. Содан кейін мына ешқандай өзгеріс жоқ, мен 11 жылдан бері тұрам. Барлық жақта өзгеріс болып жатыр, газ жүріп жатыр, жарықтандырып жүріп жатыр. Бізде ғана, біз шет қалған микроүй болып тұрмыз да. Ой, ЖКХ-ға айттық барғанда бір рет тыңдайды, екі рет тыңдайды, барады, жасайды, үйтеді, бүйтеді дейді, ештеңе жоқ. Обещать етеді. Но свет өшіруіміздің кемі жоқ, свет өшіреді. Су өшеді, жел болып, жаңбыр жауғанда өшпейді. Адам жұмыстан келетін кезде қыс басталды, шынын айтқанда. Бәрінде насос келіп тоқтайды, ана пешіміз ән айтып кетеді. Тұрғындардың уәжін арқалап қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне бардық. Олардың айтуынша жарық мәселесі келер жылдың еншісінде екен. Көше жарықтандыру қараңыз жоба қайтадан түзетуге енгізіліп мемлекет сараптама қорысында жатыр бүгінгі таңда. Мемлекет сараптама қорысын алғаннан кейін ол келесі жылы осы шағын ауданның жолдарын күрделі жөндеу жұмыстары басталатын болады. Жолдың жобасына сәйкес ол жерде жаяу жүргінші алған тротуарлар, көше жарықшамдары, жолдың белгілері, разметкасы және осы өзінің жолдың күрделі жөндеуі асфальттау қарастырылған. Маманның айтуынша су құбырын тарту жұмысы қазір 100%-ға біткен. Енді тұрғындар үйлеріне кіргізіп алса жеткілікті дейді. Қазіргі таңда су арнасы мен ресми рәсімдер жұмысы жүргізіліп жатыр екен. Ал кәріз жүйесін жүргізу 70%-ға аяқталған. Бүгінгі таңда да шынымен де мердігер ұйым тарапынан құрылыс монтаждау жұмыстарының уақытша тоқтатылу фактісі бар. Ол біздегі ең басында ақшалай несі болмады, бізде облыстық бюджеттен бөлінгендіктен себебі. Соныменен біз биылғы жылдың қосымша келісім шартын, топ соглашениесін
Ағымдағы жылдың мамыр айының аяғында бірақ отырғызып, яғни мамыр айында бірақ төлеген болатынбыз. Екінші жағдай, Қазақстанда мердігер ұйымның шоттары арестте тұр екен, бірақ алайда бағана өкілдеріме сөйлестім. Осы аптаның ішінде шешіп, келесі апта жұмыстарды толығымен бастаймыз деп хабарлады. Мәселелер бақылауымызда деген маман келер апта құрылыс монтаждау жұмысы жалғаспаса, мердігер компанияға сот арқылы талап қоямыз дейді. Қадірлі көрермен, экранда көрсетілген QR-код арқылы Telegram желісіндегі хабар арнасының каналына тіркеліп, барлық ақпаратқа дер кезінде қанық болыңыздар. Одан бөлек, бағдарламалар мен жаңалықтар YouTube арнамызда да сақтаулы. Оның да QR-кодын өздеріңізге ұсынып отырмыз. Лайк басып, пікір жазыңыздар. Бұл біз үшін маңызды. Құрметті көрермен, көрмеуі қиын күрделі мәселеңіз болса, экранда көрсетілген WhatsApp нөміріне жазыңыз. Бізге хабарласқан әр азаматтың сөзі маңызды.